Жүрек, тірек, тірек. Сен білесің ба, то что сен батыстың келіні болып жатқаныңды? Мен таза батыстың баласымын ғой вообще. Сол себептен сен батысша сөйлеу керексің да. Бүгіннен бастап батысша бір бір сөз үйренеміз. Бірінші, батыста известный сөз — нзәт. Нзәт деші. Айта алмаймын мен. Айтып көрсей. Низат. Низат емес, нзәт. Низат. Жоқ. Низат. Низат емес, ен алып тасташы. Нзәт. Жоқ, есіз, есіз. Жоқ, безге, безге. Давай, кет. Нзәт, давай, давай, жан. Низат. Жоқ, жан, сен батыстың келіні боласың. Давай, н, н, н да. Содан кейін ен алып тастаймыз да, з резко. Нзәт болды. Қысқарта. Айтшы. Низат. Нзәт. Низат. Мынаны айтшы енді, үйренгеніңдеші. Не дедің? Мына жалғыз низат.